Саламатсыздар ма балалар? Бізде бүгін жаратылыстану сабағы. Қазір біздің балаларымыз өз топтарын таныстырып өтсін. Бірінші топ. Біз көзді аспанда жарқыраймыз. Біз ұлбызбыз, көкке қанаймыз. Бәрекелді. Үшінші топ. Біз жеріміз, тіршілік. Бәрекелді. Балалар, бүгінгі сабақтың оқу мақсаты ғарышты зерттеуге арналған құрылғылар мен ұшу аппараттарын сипаттау болып табылады. Ендеше балалар, ғажап алаңға келіп өткен сабақты пысықтаймыз. Ендеше балалар тақтаға шығып, ғажап алаң сұрақтарына жауап беріп, өткен сабақты есімізге түсірейік. Тыңдаймыз. Аспан денелерін ата. Ай, жұлдыз, күн, ғаламшарлар. Бәрекелді. Келесі сұрақ. Ғалаш денелерін не жатады? Ғалаш денелеріне күн, жұлдыз, ай, ғаламшарлар сол жатады. Бәрекелді, отырып қалайық. Келесі оқушы. Ғарыш әлемін зерттейтін орталық қалай аталады? Ғарыш әлемін зерттейтін обсерватория деп аталады. Жердің пішіні неге ұқсайды? Жердің пішіні шарға ұқсайды. Бәрекелді. Келесі оқушы тақтаға шығады. Аялла. Телескоп қандай құрал? Телескоп аспан әлемін денелерін көруге арналған құрал. Бәрекелді. Адамдар тұратын ғаламшар қалай аталады? Жер. Адамдар тұратын ғаламшар жер деп аталады. Бәрекелді. Бізге мейірімділер ғаламшарынан қоңырау шалыпты. Ендеше құлақ қойып тыңдайық. Сәлеметсіздер. Мен ғарыш әлеміндегі білімділер планетасында тұрамын. Мен білгір Скординым. Мен сізді және сіздің оқушыларыңызды менің білімділер ғарыш әлеміне қонаққа шақырып отырмын. Сіздің оқушыларыңызға көптеген тапсырмалар, ғажайып сыйлықтар дайындап қойдым. Менің планетама қонаққа келіңіздер. Сіздерді күтемін. Балалар, бізге мейірімділер ғаламшарынан қоңырау соғылды. Яғни ол бізді қайда қонаққа шақырды? Ғарыш әлеміне қонаққа шақырды. Аспан әлемінің ар жағында нелер бар деген сұрақ бізді қызықтырады. Сіздер қалай ойлайсыздар? Аспан әлемінің ар жағында нелер болуы мүмкін? Мен болам, басқа адамдар болуы мүмкін. Басқа әлем адамдары болуы мүмкін. Тағы кім қалай ойлайды? Иә, ол да жақсы дұрыс жауап. Ендеше балалар, бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы, сіздер дұрыс айттыңыздар. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы адамдардың ғарышты зерттеуі. Яғни, осы сұраққа жауап іздеп, адамдар ғарышты зерттей бастапты. Жұлдызды көрді, иә? Алыста. Енді оған тереңге үңіле бастады. Телескоп. Бірінші, иә, ол бізде бар ма бұл құрал? Ал біз не үшін бұл дүрбіні көрген кезде, дүрбіні ұстап көр балам. Дүрбіні көрген кезде алыстағы қыздар жақыннан көріне бастайды, балалар. Ежелгі телескоп пен қазіргі телескоптың қандай айырмашылығы болуы мүмкін? Балдар, ежелгі телескоптар қолмен не болды? Басқарылды. Ал қазіргі телескоптар электронды басқарылады. Міне айырмашылығы не осыдай. Аспан әлемін зерттейтін ғалымдарды біз астроном деп атадық, иә?
міне осы астрономдар расқанада не істеді? Аспан әлемін зерттей бастады, иә? Ал балалар, осы расқанамыз қай жерде орналасқан екен? Тауда. Иә, бәрекелді. Расқанамыз қайда орналасқан екен? Тауда. Биік тауларда. Олай болатын болса, біз де аспан әлеміне саяхат жасайық. Бұл жүйе екені. Мынау күн. Күн. Күн екен. Нелерді байқап жатырмыз? Олар нелер? Бәрекелді. Аспан әлеміндегі ғаламшарлар екен. Мынау ше? Бұл қай ғаламшар? Жер. Жер, иә? Жердің көлемі, түсі көрінеді ма жақынырақ? Түсі, оның да көлемін анықтауға болады екен, байқауға болады екен. Ою-өрнек біздің ата-бабаларымыздың өмір салтынан алынған екен. Біз сіздермен бірге кішкене ою-өрнекті бейнелеп, сергітіп алып, ойымызды сергітіп алып. Суреттегі адамдар не істеп жатыр екен? Осы жайында жазылған мәліметті оқып берсең. Ертеде астрономдар арнаулы құралдармен аспан әлемін бақылады. Олар астрономдар жер ғаламшарының аспан әлемінің дәл ортасында жерді, күн, ай, ғаламшарлар мен жұлдыздар айналады деп ойлаған. Бәрекелді. Біз сіздермен бірге толықпен жұмыс жасап отырып, осы аспан денелері жайлы нелер білдік, қалай меңгерді, соны анықтаймыз. Олай болатын болса, сіздермен бірге толықпен жұмыс жасаймыз. Бірінші күн тобына сіздерге мына жерде мозаика берілген, сіздер мозаиканы бастырасыздар. Сізге тақтайшаға мына сурет атауларын тауып, оның атауларын жапсырып, тақтайшаға орналастырасыздар. Сіздерге зымыранның суреті беріледі. Осы зымыранның суреті үлгіге қарай отырып бояйсыздар. Сұғықты, жылдам. Осы зымыранның түсінде болып әдемі бересіздер.
Aldın bayrak. Ormanlaştırmamız. Şunca kalan şapkalar yapalım. Dans yapacağız. Ciğer. Yeri kursuluyuz. Ver yetelim. Birisi olmuş. Ayalar. Kalanmışlar. Yedi kursuluyuz. Kızıl kalanmışlar. Kelisi tastırma dasтермешimiz. Балалар дәптерге жартылай салынған зымыран суреті бар әлемнің. Осы зымыранның суретін толықтырамыз. Бөлшектерін дұрыстап толықтырып саламыз. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, мен сіздерге термин сөздерді атаймын. Тірек сөздерді сіздер сол туралы мәлімет бересіздер. Осы мәліметтерді айта отырып сабағымызды қорытындылаймыз. Ал енді астрономия дегеніміз не екен? Қандай бар? Астрономия дегеніміз қандай бар? Астрономия ол аспан денелерін зерттейтін ғылым. Аспан әлемін зерттейтін ғылым екен. Бәрекелді. Ал астроном дегеніміз кім екен? Айнұр. аспан әлемін зерттейтін ғылым. Бәрекелді. Қайтадан анықтап айтайық. Аспан әлемін зерттейтін ғылым. Бәрекелді. Ал балалар тағы қандай құрал саймандар арқылы ғарышты зерттеу мүмкін екен кім айтады? Камила, қандай құрал саймандар арқылы ғарышты зерттеу мүмкін екен? Телескоп арқылы. Бәрекелді. Телескоп арқылы. Тағы Зымыран арқылы. жарайды. Ғарыш кеме арқылы. Бәрекелді. Зымыранды бояу арқылы бүгінгі сабаққа кері байланыс жасаймыз. Бәрекелді. Дұрыс айтады. Бірінші бөлігін түсінген оқушы бірінші бөлігін ойлайды. Олай болса балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма адамдардың ғарыш